2019 жылы президент сайлауынан кейінгі наразылықтар кезінде құрылған ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің 6-шы отырысы тағы да онлайн форматта өтіп жатыр. Президент ақордада отырып кеңестің әр өңірден қосылған мүшелерін тыңдап отыр, ал біз журналистер қазмедиаға жиналып мына монитордан көріп отырмыз. Тағы да кеңес мүшелерінен сұрақ қойып жауап алуға мүмкіндік жоқ, экранның ар жағына үнімізді естілмейді. Еще раз хочу, господин президент, вас поблагодарить за все ваши инициативы. Қайта-қайта президентке алғыс айтуды ұмытпаған спикерлер әр түрлі мәселені көтерді. Көбінің баяндамасы үй кезегі, жәрдемақы, білім жүйесі, жұмыссыздық сынды әлеуметтік тақырыпқа арналды. Саяси тақырыпқа келгенде биыл өткен ауыл әкімдерінің сайлауы сөз болды. Қасым-Жомарт Тоқаев та, баяндамашылар да мұны сенім кеңесінің жетістігі деп мақтанды. Ұлттық кеңес қызметіне кірісер кезде қаншама күдік пен күмән болды. Реформа түбегейлі өзгеріс әкелмейді, үстірт жасалады деген пікірлер айтылды. Алайда жұмыс нәтижесі мұндай пайымның қате екенін көрсетті. Кеңес 2 жылдың ішінде еліміздегі көптеген оң өзгеріске жол ашты. Ұлттық кеңестің бастамаларын жүзеге асыру үшін 90-нан астам нормативтік құқықтық акт қабылданды. Оның ішінде заңдар, президент жарлықтары мен үкімет қаулылары, министрліктердің бұйрықтары бар. Үміт жоқ. Президент мақтаған кеңестің жұмысына оның бұрынғы мүшесі Азаматхан Әміртайдың көңілі толмайды. Әміртай 2019 жылы кеңестің алғашқы отырысына қатысқан соң құрамынан шығып қалған. Бірінші отырыстан кейін мен президентпен кездестім ғой. Кездескенде утилизбор, тағы да экологиялық көптеген мәселелерді айттым. Ашық оны Facebook парақшамда жаздым, ол ақпарат шықты. Одан кейін жаңағы екінші отырыста ротация деген нәрсе шыға қалды. Сол кезде мен бірден түсіндім өзім. Сол ротацияға мен бірінші болып білінетімді. Ротацияға ұшырағанның тағы бірі белсенді Арман Шораев. Ол да әуелде кеңестің құрамында болған. Айтуынша, президент іске асырдық деген саяси реформалар ел күткендей болмаған. Өкінішке орай, бүгінгі ұлттық кеңес сол тағы бір биліктің қасындағы бір декларацияға айналып кетті. Соңғы 2 жылда бір дау болсын жаңа саяси партия тіркелді ме? Сол көзім әбден жетті. Біздің билікке ешқандай бәсекелестік қажет емес. Біздің Нұр Отан партиясына ешқандай бәсеке балама қажет емес. Сондықтан баяғы жартас, сол жартас. Елді 30 жыл билеген Нұрсұлтан Назарбаев қызметін Қасым-Жомарт Тоқаевқа тапсырып берген соң ел ішінде саяси жүйені өзгерту талабы күшейген. Кезектен тыс өткен президент сайлауын әділ болмады деп сынаған жұрт жиі наразылық білдірген. Осы қарсылықтардың тұсында Тоқаев саяси реформа уәде етіп, өзі басқаратын сенім кеңесін құрып еді. Ұлттық қоғамдық кеңес сенім кеңесі деген бар, білесіз бе? Жоқ, білмеймін. Білмеймін, көрген жоқпын, естіген де жоқпын сөздің ішінде. Жоқ, хабар жоқ, білмеймін де. Жоқ. Естіген ғой. Ұлттық сенім кеңесі естідік. Естіген жоқпын, естігенсің. Кеңес туралы білмейсіз бе? Жоқ. Құрылып жатыр ғой неше түрлі кеңестер. Бірақ оның бәрі білмеймін. Бюджеттен ақша тартады шығар. Президент бүгінгі жиында аз уақытта толыққанды институтқа айналды деп атаған ұлттық қоғамдық сенім кеңесі кеңесші орган. Құрамында министрлер, депутаттар, қоғам белсенділері бар кеңеске жиыны 50-дей адам мүше. Нұргүл Тапаева, Кенжетай Ақсейітов, Азат Ньюс.